Солтүстік Қазақстан облысында ең ірі есірткі партиясы тәркіленді. Күдіктілер жол бойында тоқтатқан тәртіп сақшыларынан қашып құтылмақ болған. Управление по борьбе с наркотическим тащим. Вытаскивай, вытаскивай. Ему через голову. Ремень убираем. Полицейлер Петропавл Астана жолында Volkswagen Passat көлігін тоқтатқан. Алайда жүргізуші бұйрыққа бағынбай жол бойындағы ауылға бұрылып, елді мекен ішінде жасырынып қалуды ойлапты. Оларды Аққайын ауданындағы Астраханька ауылына дейін қуып барған. Сол жерден тоқтатып көліктің жүксалғышын тексергенде 5 қапқа салынған марихуана табылды. Бұдан бөлек гаражға жасырынған 300 келден аса есірткі тәркіленді. 20 және 30 жастағы күдіктілер қазір тергеліп жатыр. Олардың бірі бұрында есірткіге қатысты қылмыс жасаған үшін істі болған.